Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Ардана Айтин каналы, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай домашний тапочка тоқимыз, плюс шыбынен. Менің видеоларымна лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Не осындай болып шықты. Жұмсақ, жеп теңіл, әдемі. Бұл үшін бізге арнайы табан. Не, алғы да көрсетіп жүрген табандарым. Одан кейін плюс шып бізде осындай міне. Бұл китайский деп аталады. Нақты атауы жоқ, плюс шыбы осындай ешқандай жаңандай этикетка ештеңкесі жоқ екен. Бірақ басқа плюс шыптеріне қарағанда міне қараңыздар. Үзілмейді. Сосын кейін мындай жағы бітіп сөгіліп кетпейді. Мен сіздерге қазір тағы да бір плюс шыбын көрсететін боламын. Ол деген турецкий, по-моему. Бірақ ол мына жерлері бітіп, былай істесең, түтіліп кете береді, да, алынып кете береді. Ал мынау мындай емес. Тапочка тоқығанға прочный екен. Крючок мен мынаған алтынды пайдаландым. Егер номер 5-ші крючок болса, соны пайдалансаңыздар болады. Менде 5 жоқ, поэтому 6 қолданып жатырмын. Одан кейін қайшы. Ал енді тоқымамызды бастаймыз. Не жаңа көрсетем деген плюс шып осындай. Міне қараңыздарынан басын бетіп алсам, мынау алынып кете береді. Бұны сосын тоқығаннан кейін сөксеңізде мынандай болып қалады да, мындай арасы ашылып-ашылып осындай болып қалады. А мынаны мен жаңа тоқып та көрдім, и сөгіп те көрдім. Ешқандай өзгеріс болған жоқ. Мынау бізде турецкий, по-моему. Этикеткасы жоқ, қалмапты. Бір-екі рет алып тоқып көрдім, мен ойыншық тоқып көрген, бірақ қате тоқып қойсаңыз, ондай сөксеңіз осындай-осындай болып қалады да. Сөгілу де оңай. Үзілу деген. Ал мынау прям кәдімгідей прочный екен. Поэтому тапочкаға қолдануға болады. Барлық тапочканы бастаған кезде міне мына жердегі қиғашты қараймын. Одан кейін 1, 2, 3, 4, 5-ші петляға осылай крючокты өткізіп аламын. Мынау 6-шы номерлі болғаннан кейін мынау петляларға өтуі қиынырақ. Егер сізде 5-ші номер болса, жақсы оңай болады деп ойлаймын. 2-ші номер наған болмайды, сәйкес келмейді мына жіпке. Осыны өткізіп аламыз. Е жібімізді тартып шығарамыз. Бірінші қатар енді қиынырақ болады. Қысқа жіпті тапочка тоқығанда әрдайым айтамын. Бірге тоқып кетеміз былай қарай. Енді бір воздушный жасап. Мынандай біз әр петляға иранмен тоқыған кезде екеуден ілетін едік қой. Міне мынау петляларға. Ал бұлда әр петляға біреуден ғана столбик безнакида тоқып шығамыз мына жақ бетіне дейін. Мен жаңа тоқып көрдім, біреуіне біреу, екіншісіне екі петля, бірақ ондай кең дәу болып кетеді екен. Барлығына әр петляға міне мынандай дайын тапочкадағы әр петляға бір столбик безнакидадан тоқып шығамыз. Өткіздіңіз, мынаны тартып шығарып, міне. Біреу, әр қайсына біреуден. Жақындатайын кішкене. Міне, крючокқа өткіздіңіз. Жұмыс шыбыңызды тартып шығарып. Крючокта екі петля, екеуіне бірдей тоқимыз. Осылай міне мынау әр петляға. Бір столбик безнакидадан. Мынау ортасында міне тоқылып кетіп жатыр. Осылайынан мына жақ бетіне дейін, мына жерге дейін айналдырып тоқып шығамыз. Әр петляға бір столбик безнакидадан. Міне айналдырып тоқып шықтым. Әр петляға бір столбик безнакидадан. Енді келесі қатар бізде иранмен тоқыған кезде столбик сынакидаметін. Бір воздушный көтереміз да, кері қарай айналдырып. Бұл плюшевыйда столбик, полустолбик. Не. Крючокқа накид ілеміз, петляға өткізіп, крючок шығарамыз. Не. Крючокта 3 петля, 3-еуін бірден тоқып кетеміз. Полустолбик.
Әр петляға бір полу столбиктан. На жақ бетіне дейін тоқимыз осылайынан. Осылайынан айналдырып тоқып шығамыз. Не, соңғы петлясына тоқыдым. Енді бір воздушный көтеріп, жұмысымызды кері айналдырамыз. Енді тағы бір қатар столбик без накида. Әр петляға біреуден. Күрчөкті өткізесіз, тартып шығарасыз. Күрчөкті екі петля, екеуін бірден. Осылайынан. Мына жақ бетіне дейін айналдырып тоқып шығамыз. Міне соңғы петля. Тоқыдым. Әні кеңірек қып шығарамыз. Сон жіпті қиямыз. Енді надан өткізіп байлап. Міне қатты тартан қып. Енді алдын тоқитын боламыз. Жиегі осылай тоқылып шықты. Үш қатар. Бірінші столбик без накида әр петляға біреуден, одан кейін полу столбик әр петляға біреуден. Үшінші қатар тоже столбик без накида әр петляға біреуден. Енді осылайынан өзімізге қаратып тұрып, примерно ортасын табамыз. Мен күрчөкті өткіздім, одан кейін 1, 2, 3, 4 петля былай қарай санап, осы төртінші петляға күрчөкті өткіземіз. Міне. Одан кейін жібімізді тартып шығарып, осы жерден қысқа жіп тоқылып кетеді тағы арасына. Бір воздушный петля. Крючокқа накид ілеміз. Мына жерден келесі біреуін тастап, екіншісіне бір столбик накидім. Одан кейін қайтадан крючокқа накид іліп, мына жерден біреу тастаймыз. Екіншісіне тағы да бір столбик накидім. Одан кейін накидлейміз тағы да біреу тастап, үшіншісіне тағы да столбик накидім. Одан кейін тағы біреуін тастап, екіншісіне соединительный жасаймыз. Міне ешқандай накид ілмедім. Крючокты мына жақтан өткізіп, жұмыс жібімізді тартып шығарып, крючокты одан да өткіземіз. Соединительный жасап алдық. Енді осы жерде қараймыз, біз ортасын дәлдеп алдық па. Екі жанын санап алуға болады. Примерно осылай. Енді екі жанын санап көрейін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес. Міне екі жағынан да 15, 15-тен. Значит, бізде ортасы. Енді наны кеңірек қып тартамыз. Сосын кейін тапочканы өткізіп байлаймыз. Қатты тартып байладық. Мына жерде міне алдында үшеу. 1, 2, 3. Бір столбик накидімнен. Енді қарап санап аламыз. На тапочкамда қанша қатар болды менде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 қатар былайынан. И столбик без накида соңғы қатарымыз. 8 қатар. Менде бір қатар бар. Енді қараңыздар, біреу тастағанда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мен 8. Значит, мен бірінші бастаған кезде екеу тастаймыз. Біреу, екеу тастадым. Үшіншісіне крючокты өткіземін. Одан кейін мына жақтағы жібімді мына жаққа қарай тартып шығарамын. Мынаны бүйтіп келтіріп аламын. Тураны иранскиймен тоқыған сияқты техникасы, бірақ бізде мына жерде бір ғана столбик накидан болып жатыр. Мынаны келтіріп алдық. Одан кейін бір воздушный петля. Одан кейін накидлейміз. Міне мына жерге басталатын жеріне столбик накидім. Біреу ғана. Иранмен тоқығанда біз екеу тоқитынбыз. Ары қарай накиділіп келесіне мінем мына жерге.
Біреу. Тағы да сұлайынан екінші қатарда 4 столбик снакидан болады. На жақта да 1, 2 тастап, 3-сіне крючокты өткізіп, соединительный жасаймыз. Тартып шығарып, мұны кеңірек тартып, жіптен, тапочкамыздан өткізіп, байлаймыз. Осылайынан. Екінші қатар тоқылды. Үшінші қатарда біреу тастаймын ортаға, екіншісіне тоқуым крючокты іліп алдым. Яқтан шығарып аламыз. Мынаны реттестіріп, осылай келтіріп аламыз. Бір воздушный, одан кейін накетіліп, әр мынандай неке, міне, бір столбик снакеді мынан. Біреу, мына жаққа біреу, біреу, біреуден ғана тоқимыз. Жіп қалың жұмсақ болғандықтан өте тез тоқылады. Сосын оңай. Соңғысын тоқыдым, одан кейін міне біреу тастап, екіншісіне крючокты өткіземін и соединительный жасаймын. Одан кейін қайтадан байлаймын. Бірінші қатарда 3 столбик, 4 столбик, 1, 2, 3, 4, 5 столбик. Осылайынан мына жағына дейін 8 қатар осылай тоқып шығамыз. Енді 3 қатар тоқылды, енді 5 қатар тоқиым. Біреуін тастайым, екіншісіне тоқиым, біреуін тастайым, екіншісіне тоқиым. Міне 8 қатар тоқып шықтым. Ең соңғы қатар столбик без накида қатары. Мына жаққа қарай өткізіп аламыз. Бағана міне мына жерден бірінші петля өткізген жерге, тағы да сол жерге өткіземіз крючокты. Тапочканың өзінің петлясына. Одан кейін мына жұмыс жібімізді тартып шығарамыз осы жерден. Одан кейін міне мынаны реттестіріп аламыз осылайынан. Одан кейін бір воздушный. Ары қарай әр петляға бір столбик без накида. Сұлайынан тоқып шығатын боламыз. Бұл бізде соңғы қатар. Мына жақ бетіне дейін осылай тоқып шығамыз. Міне мына жақ бетіне келдім. Соңғы петляны тоқыдым. Бұл жерде де ең соңғы петля тоқыдық қой біреу. Басында ең бірінші тура сол жерге крючокты өткіземіз де мынаны тартып шығарамыз. И мынадан бірден өткіземіз. Мынаны тартып шығарып, тағы да байлаймыз соңғы рет. Мынаны жақтылып кесіп тастаймыз да. Жіңішке крючокпен мынаны ішіне жасырамыз. Бір рет нәрге бір петля жасаймыз. Мынаны жіптердің арасынан өткізіп жібересіздер. Жарты сағатта тоқылатын тапочка. Мынау бір мотоктан қалған жіп тағы да бір тапочкаға жетеді. Міне біздің плюшевый жіптен тоқылған тапочкамыз дайын. Менімен бірге тоқығандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше.